Батыс Қазақстан облысындағы екі әйел мен үш жасар баланы пышақтап, кейін денелерін өртеп жібергенін мойындаған 24 жастағы азаматтың айыптылығына марқұмдардың туыстары сенбей отыр. Айтуларынша, марқұмдарды басқа адам өлтіруі мүмкін. Зашаған елді мекенінің халқын аяғынан тік тұрғызған оқиға 42-тің бесі күні болған еді. Үш бірдей адамды аяусыз өлтіргенін мойындаған жігіт осы. Сотта түрін жасырып баққан күдікті бұл қадамға сүйіктісінің өзімен бірге тұрудан бас тартқан үшін бардым дейді. Қанды оқиға болған түні Баянсұлу есімді келіншекке қонаққа келген азамат екі әйел мен сәбиге 20 рет пышақ сұғып кейін баспанасын өртеп жіберген деп айыпталып отыр. 23 жастағы күдікті соттың бұл тартпау шарасымен екі айға қамауға алынды. Күдікті Әділет Бексұлтанұлы Камалиевке қатысты күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы 2 айға, яғни 5 қараша 2017 жылдың 19 сағат 30 минутқа дейін санкциялансын. Ал ұлы мен жұбайын бір күнде жерлеген Мереке Серікжан кінәсін толық мойындаса да, күдіктінің айыптылығына сенбеймін деп отыр. Тіпті азамат жақындарының басқа адамның қолынан қаза болуы мүмкін дейді. Ал тәртіп сақшыларының берген ақпараты да күмән келтіреді дейді. Тұрғысы келіп тұрмағандықтан өлтірдім деген сол қарапайым нәрсе сияқты болып көрінеді. Енді адам тұрмады деп енді ондай подружкасын несін баланы өлтіруге болмайды ғой деген мүмкін емес. Адам бір кісімен тұрмаған үшін оны басқа бір причина болып тұр ғой деген или басқа кісіме. Мереке Серікжан полицияның жұмысына көңілі толмайтынын айтады. Өйткені осы уақытқа дейін қамауға алынған азаматпен бетпе-бет кездеспедім дейді. Сөзінше ұзақ уақыттан бері бірге тұрмаған марқұм Баянсұлу мен Мереке Серікжан ресми түрде ажыраспаған екен. Ал қайтыс болған ұлы тірі болса, қараша айында 3 жасқа толар еді. Мейрамгүл Салқынбаева, Информбюро, Батыс Қазақстан облысы.